Астана қаласындағы номер 116 жалпы білім беретін мектеп бүгін алғашқы ашылу салтанаты заманауи жабдықтармен жабдықталған, оқушыларға бар мүмкіндік беретін білім мен тәрбиенің отанына қош келдіңіздер. Посмотри, народу сколько, и приветствую всех вас. Здравствуй, школа, познакомьтесь, мы ваш новый первый класс. Мектебімізбен танысып, көрісіп, шаттанып жатырмыз. Себебі мектебіміз барлық құрал жабдықтармен жабдықталған, заман талабына сай техникалық жабдықтар, әсіресе міне қазіргі заманда бізде жасанды интеллект деп жатырмыз. Осы жасанды интеллектті де тиімді пайдалануға барлық құралдар толығымен жабдықталған. Мұғалімнің жайлы жұмыс жасауына, оқушының сапалы білім алуына түгел қамтамасыз етілген. Біз өте қуаныштымыз. Мынау жаңа мектеп біздің қазіргі заманға сәйкес. Үлкен рахмет осындай жап жаңа, жақсы, әдемі мектеп салынғанына. Осындай тамаша мүмкіндікті берген бізге құрылыс компаниясына өз алғысымызды білдіреміз. Оқушыларға барлық заманауи кабинеттер, парталар мен жабдықтарды жасақтап, мектепте 4 спортзал, хоккей корты, әдемі алаңдармен безендірілген бұл мектеп әрбір оқушы мен мұғалімге жайлы болары сөзсіз.